Мұхтарқызы, Семей қаласы нөмірі 11 орта мектебінің 3 Г сынып оқушысымын. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай «Қыс» өлеңін айтамын. Қыс. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген, боқ шырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып, екі көзін, басын сілкісе қар жауып, мазаңдалды. Борандай бұрқ сарқ етіп, долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып, үсік шалды. Рахмет.